Наурыз айының 13 мен 14 күндері орын алған дауылды боран салдарынан Ордабасы ауданының төрткіл ауылдық округі де айтарлықтай зардап шекті. Яғни аймақта 500-ден астам электр бағаналары құлап, желілері үзілсе, салдарынан 2320 отбасы жарықсыз қалған. Сонымен бірге 100-ден астам жол жиектеріндегі ағаштар сынып, 300 метр қоршаулар желге ұшқан. Осыған байланысты аудан әкімі Нұрбол Тұрашбековтің тапсырмасымен аймақта табиғи апаттың зардаптарын жою жұмыстарына 300-ден астам азаматтар мен арнайы техникалар жұмылдырылып отыр. Түркістан облысының бірқатар аудандарында наурыздың 13 мен 14 күндері күн райы күрт суытып, қар арала жауын соңы ұйытқып соққан боран ұласты. Салдарынан бірқатар аудан қалалар айтарлықтай зардап шексе, Ордабасы ауданына қарасты төрткіл ауылдық округі электр жарығынсыз қалды. Яғни аймақта ұйытқыған бораннан 520 электр бағанасы құлап, жалпы ұзындығы 300 метр қоршаулар бүлінген. Сонымен бірге екпінді дауылдан 70-ден астам талдар құлап, 100 шақты ағаштардың бұтақтары сынған. Ең басты табиғи апат салдарынан зардап шеккендер жоқ. Осылай деген округ әкімі Өтеміс Мұхтарханның айтуынша, бүгінде аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес төтен жағдайдың салдарын жою бойынша шұғыл жұмыс тобы құрылып, аймақта қалпына келтіру шаралары қарқын алған. Қазір бүгін округімізде 300-ге тарта адам көмек жасап жатыр. Ол түрлі қызмет салалары, төтенше жағдай, оңтүстік жарық, білім саласы, біраз спец техникалар, жаңағы бағаналарды орнату бойынша тасымалға, сынған бұталар тасуға техникалар бәрі жеткілікті. Түгелмен қазір жарықсыз отырмыз. Құдай қаласа төрт күн орталығын ертеңгі түске дейін ретке келтіреміз, қалғандары жұмыс істеп жатыр, ары қарай ретіне қосыла береді. Қоршау, талды бұталарды демеуші арқылы істеп жатырмыз, ретке келтіреміз. Бұл жерде бізге енді қаржын қажет етіп, электр бағаналарына, электр желілеріне осылар 28 километр желі керек сымдары. Жаңа айттым, 520 электр бағаналары. Біздің округіміздің ардагер кеңесінің басшылығымен осы жердегі әр ауылдағы мүшелер бірігіп, елді мекендерге кіріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, сабырға шақырып, бұның бәрін мемлекет тарапынан жүргізіліп, орнына келетінін айтып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бірінші кезекте сабырға шақырып, осы болып отырған жұмыстарға әркім шамасы келгенше қол ұшын берсе, сол бізге жеткілікті. Мынау осы алдын ала кешірім сұраймыз. Енді осындай жағдай, бұл енді айтып келмейтін жағдай табиғаттың. Сондықтан бәрі түсінеді деп ойлаймын. Ел болып бірігіп, Құдай қаласа бәрін орнына келтіреміз. Төрткіл ауылдық округінің орталығы мен Сыпатаев, Қызылжар, Көкарал сынды бірқатар ел мекендері батыс Еуропа, батыс Қытай автодәлізінің бойында орналасқан. Сондықтан табиғи апат кезінде жол бойындағы жарық бағаналарымен қоса аталмыш ел мекендерде байланыс және интернет желілері де істен шыққан. Осыған байланысты төрткіл ауылына аудан көлеміндегі бірқатар мекемелерден 300-ден астам азамат жұмылдырылып, қалпына келтіру жұмыстарына атсалысуда. Олардың қатарында білім мекемелерінің қызметкерлері, сондай-ақ құрылыс, тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімдері мен жарық таратушы мекеменің арнай бригадалары бар. Айталық Темірлан елді мекеніндегі Амангелді жалпы орта мектебінің ұжымы да бораннан зардап шеккен аймаққа келіп, құлаған ағаштарды бұтау, айналаны тазарту жұмыстарына атсалысты. Бүгін соған жәрдемге келіп жатқан жағдайымыз бар. Мынаны көзбен көріп отырмыз, жолдың бәрін, электр желінің бәрі құлаған. Мынау талдардың бәрін мұз қатып, жаңбыр жауып, қатты суықтан кейін мұз қатып, талдың бәрі сынып жатыр. Соған біз ұжым болып келіп, мына сынған талдарды астынан тазалап жатқан жағдайымыз бар. Енді бұл енді табиғи апат. Бұндай әлгі қайталанбаса деп ойлаймыз. Болмаса көктемнің күні мынау. Бұндай ешкім күткен жоқ еді. Сондықтан мынау істеп жатқан жігіттерге сәттілік тілеймін. Алла разы болсын бұларға. Құдай қаласа аманшылық болсын, заманымыз тыныш болсын. Төрткіл округі Сыпатаев ауылындамыз қазір. Бұнда бүкіл Ордабасы ауданы Темірлан елді мекенінен келген мекемелер жұмыла жұмыс істеп жатыр. Осы жерде Сыпатаевтың осы ана басынан бастап төрткілге дейінгі жерді бөліп алып тазалап жатырмыз. Мына сынған ағаштардың бәрін жолдың жағасына шығарып жатырмыз. Халықтың өз еркімен шыққан көмегі бұл. Мына халыққа рахмет. Барлығына нұр жаусын. Дәл қазір төрткіл ауылдық округі бойынша 2300-ден астам абонент электр жарығынсыз отырса, бірінші кезекте осы мәселені шешу үшін аудан әкімдігі оңтүстік жарық мекемесімен бірлесе жұмыс жасауда. Осылай деген Ордабасы ауданы әкімінің орынбасары Нұржан Сүлейменов, электр жарығы бірінші кезекте мектептер мен емханасында әлеуметтік нысандарға берілетіндігін жеткізді. Кешегі күні аудан әкімінің төтенше жағдай бойынша шұғыл түрде ұйымдастырған түрде жиналыс өткізілді. Бүгін таңда қазір сол сынған талдарды, құлаған бағаналарды барлық техника жұмылдырып жұмыс жасалып жатыр. Алдағы уақытта, енді уақыт керек әрине, алдағы уақытта бүгін кешке дейінгі
бірінші кезекте әлеуметтік нысандар, мектеп, больницаларға свет беру болып отыр. Барынша жылдам қоссақ деп отырмыз. Бүгін, ертең, кешке дейін, Құдай қаласа, барлығы светпен қамтамасыз етіледі. Тағы да жетпей жатса тартамыз. Бүгінгі таңда, қазіргі таңда 300 адам мұны қазір көріп отыр. Талдарда, сынған талдарда, жаңағы столбыларды құлатып, сынған талдарды кесу жұмыстары, электрдің мамандарының бәрі сол столбылардың өздері алып, техника жұмылдырып жұмыс жасалып отыр. Бұндай жағдайда әрине барлығымыз осы ауданның азаматтары жұмылдырып көмектесіп жұмыс жасалып жатыр. Аудан басшылығы Төрткүл ауылындағы табиғи апат салдарын жою бойынша тиісті жұмыстарды қысқа уақыт ішінде қалпына келтіруді жоспарлап отыр. Ал ең бастысы ауыл округін бірінші кезекте электр жарығына қосу басты міндет. Абай Омар, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.